Амандасу пайғамбардың сүннеті, сәлемдесу әр адамның міндеті. Басым дейіп сәлем бердім баршаңа, өйткені ол адамдардың бір-біріне құрметі. Адамдардың бәрін разы етемін деу бекершілік. Барлық адамның көңілінен шығу мүмкін емес. Сондықтан әрдайым жаратқанды риза етуге тырысу керек. Оған деген ықыласты арттыру керек. Оқу білімсіз өнер де жоқ. Ақын болу үшін де, болмаса басқа түрлі өнерпаз болу үшін де ең алдымен білім керек. Мені адамның кедейлігі емес, оның ойы мен жанының кедейлігі қынжылтады. Дүние тану, білімге талпыну әрбір адамның есейген дәуірінен аңсап қараған түбегейлі ісінің бірі болып келеді. Егер бұл талпыну болмаса, әрбір адам білімге, еңбекке үңіле қарамаса, тек аңша қарын тойдырып, ұйқымен уақыт өткізсе, ешбір ілгері басу, өрлеу де болмас еді. Жайлы ортадан шыққанда өмір басталады. Өмірде бақытты болуыңыз ойыңыздың сапасына байланысты. Бақытты қараңғы күндерде де табуға болады, егер сіз жарыққа бет бұруды ұмытсаңыз. Адам бұл дүниедегі қонақ, оның өмірі өткінші, сондықтан ол артына жақсы ісі мен жақсы сөзін қалдыру керек. Қанша данагөйлердің сөздерін оқыдың, миыңа тоқыдың, одан не пайда, егер оны іс жүзінде пайдаланбасаң? Құдыққа тас тастаған адам, ол түбіне жетіп даусы естілгенше қарап тұрады. Сол секілді, сені сөккен адамның көбісі жауабыңды күтеді. Ұстамдылықпен көркем мінез таныт, өткізіп жібер. Құдық түпсіз екен деп ойласын. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі не болса соны жей бермей, азығына талғанмен қарайтын жан. Бірі кім болса сонымен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білетін адам. Майдалардың арасында жүрсең, ұсақтайсың, ал ірілердің арасында өзің де өсесің. Төзім тамаша сипат, бірақ шексіз ұзақ төзуге өмір тым қысқа ғой. Өткен күндегі бар істеріңді таразыламай, ұйқыға жатпа. Мен қорқынышты сирек сезінемін деп айта алмаймын. Жалпы, мен бұл эмоцияның өмірімде болуын азайтқым келеді. Өйткені бұл жүйке жүйеме қатты әсер етеді. Батылдық деген қорқыныштың жоқтығы емес, батылдық қорқынышпен күресу және оны жеңе білу. Мақсатыңызға жетпей істі тастар болсаңыз, онда сіз жай ғана жалқаусыз. Жалқау адам ешқашан жеңіске жетпейді, ал жеңімпаз адам жалқау бола алмайды. Адал еңбекпен мал іздемек, ол арлы адамның ісі. Адамның адамшылығы істі бастағандығынан білінеді, қалайша бітіргендігінен емес. Ынсап ұят терең ой, асыл зейнет біліп қой. Жаман дос көлеңке, басыңды күн шалса қашып құтыла алмайсың, басыңды бұлт шалса іздеп таба алмайсың.